سمكة القرش. акула. هناك أنواع مختلفة من أسماك القرش. Акуланың бірнеше түрі бар. القرش الحوت هو أكبر الأسماك. Кит акуласы ең үлкен балық. القرش أبو مطرقة يتميز بشكل رأسه. Балғалы акула басының пішінімен ерекшеленеді. القرش النمر مخطط بخطوط عرضية. Жолбарыс акуласы көлденең жолақты. القرش الأزرق سريع جدا. Көк акула өте жылдам. القرش الأبيض من أخطر الأنواع. Ақ акула ең қауіпті түрі. Ән-нихая, соңғы